Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala nebiyyina. Bugünkü ülken künanın takırıbı ol tuğustık, karım katnastı, tohtatu, üzü. Şariqatta en ülken künelerin biri olsa, adamın özünün tuğuskanlarımın, ağayınlarımın aralaspay koyuğu, karım katnastı, üzüğü bul ülken künə bolup tabılat. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام деген аят бар. Ондагы Алланын амыры эй адамдар сендерди бир жаннан жараткан және ол жаратылған жаннан бір жаннан Адам атадан жаратқан. Одан Хауа ананы жаратып, екеуінен ер және әйел етіп көп адамзатты жер бетіне таратқан Раббыларыңнан қорқыңдар, тақуалық жасаңдар. Және де өз араларыңда есеп алатын, сұрайтын, туыстық қарым-қатынастан, тыюдан Алладан сақ болыңдар деген аят бар. Яғни туыстық қарым-қатынасты тоқтату бұл күнә екендігі айтылады. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзі бар. Жалпы кез келген барша жаратылыс жаратылған кезде Алла Тағала барша мақлұқаттарды, барша құбылыстарды жаратқан кезде туыстық қарым-қатынас айтқан екен. Кімде-кім менмен арасын үзбесе, Алла ол адаммен арасын үзбейді. Кімде-кім менімен арасын үзетін болса, Алла мен ол пенденің де арасында байланыс қалмайды деп айтқан екен. Жалпы, араб тілінде туыстық қарым-қатынас дегенде сыйлату рахим деп айтады. Рахим деген сөз туысқандық дегенді білдіреді, ал түбі құрсақ дегенді білдіреді. Яғни, туысқандар бір құрсақтан шыққан, бір әулеттен шыққандар. Міне сол барлық тіршілікті жаратқан кезде сол туыс қарым-қатынас деп тұрған сол құрсақ дейді. Сол барша туыстардың шығатын жеріне сол құрсақ Алланың аршында тұрып, Алладан сұраған дейді. Уа Алла бұл сенен пана сұрайтын, сенен пана сұрайтындардың орны ма деп сұрайды. Барша жаратылыс жаратқан кезде сол туыс қарым-қатынас Аллаға тіл қатады дейді. Сенен пана сұрайтын, жәбір шеккендер сенен көмек сұрайтын орын ба дейді. Иә деген кезде Алла Тағала жа туыстық қарым-қатынасқа құрсақ қайтады дейді. Сенмен ара қатынасын үзбегендермен мен де ара қатынасымды үзбесем және де сенмен байланысын үзгендермен мен де байланысымды үзсем соған риза боласың ба деп туыстық қарым-қатынасқа Алла Тағала айтады дейді. Сонда ол әлгі туыстық қарым-қатынас иә деп айтады. Міне осы сөзді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларға жеткізіп жатып, сосын былай дейді. Алла Тағала осыны туыстық қарым-қатынасқа уәде бергеннен соң, осы уәде саған уәде, серт бұзылмайды бұл деп айтады дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы оқиғаны айтып болғаннан соң сахабаларға, егер қаласаңдар Құранның мынау аятын тыңдаңдар деп айтады. Құранда Алла Тағала فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم деген аятты тыңдаңдар деп айтады дейді. Яғни бұл аяттың мағынасы егер теріс айналып кетсеңдер, имандықтан, иманшылықтан, мұсылмангершіліктен теріс кететін болсаңдар, иманнан алыстайтын болсаңдар, жер бетінен бұзықтық жасасаңдар, туыстық қарым-қатынасты үзетін болсаңдар, міне ондай адамдар Алланың лағынетіне қалады және олардың құлағы тас керең болып, көздері еш нәрсені көрмейтін болады. Яғни жақсылыққа, ақиқатқа деген айтылған ақыл кеңеске, жақсылыққа құлақтары естісе де жүрегіне бармайтын, сондай жақсылықты көріп тұрса да, көзбен көрсе де сол жүрегіне сол қайтадан сол көңілі, жүрегінің көңіл көзі көрмейтіндей сондай қалыпқа түсетіндігін айтады. Яғни бұл жердегі айтып тұрған кімде кім туыстық қарым-қатынасын үзетін болса, онымен Алланың байланысы тоқтайды. Ал енді
туысқандармен ыстық қарым-қатынаста болса, үнемі тығыз байланыста болса, ол адамның Алламен де байланысы еш уақытта тоқтамайды, үзілмейді. Ал енді үзген адамның жағдайы не болады? Жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, қаласаңдар мынау аятты оқыңдар деді. Бұл аятта ол адамдарға Алланың қарғысы болатындығы, көздері жақсылықты көре алмайтындығы, құлақтары жақсылықты ести алмайтындығы осындай жаза берілетіндігі бұл дүниеде айтылады. Жалпы туыс қарым-қатынас бізге қоғамда адамдардың ара-қатынасын тығыз байланыстыратын іс-әрекет. Енді туысқанмен адам туысқан таңдап алмайды қазақта, ағайыннан азары болса да безері болмайды деген сөз бар. Ол деген сөз ағайынға ренжу деген болады, ағайыннан көңіл қалу деген болады. Бірақ түбегейлі ат құйрығын кесіп, мүлде араласпай кету деген ол болмайды. Жалпы қазақ болсын, басқа да мұсылман жұрттары болсын, олардың атам заманнан қалыптасқан, дін тарапынан қалыптасқан сондай ғажайып дәстүрі бар. Ағайын туысқандарды еш уақытта қараусыз қалдырмау. Қазіргі таңда мәселен кейбір адамдар жұмыс бабымен өзіне жұмыс берген немесе қамқорлық көрсеткен кісілермен ерекше тығыз қарым-қатынаста болады. Солардың той томалағында бірге болуға, қиыншылықтарына жанынан табылуға әрекет жасайды. Ал енді өзінің тума туысқандарын олар тастап қояды, араласпай қояды. Бұл жайлы Хазрет Алидің айтқан сөзі бар екен. Хазрет Али өзінің баласына, балам, туыстық қарым-қатынасты үзгендермен жолдас болма. Өйткені олардың Құранда Алла Тағала үш орында оларға лағнет айтқандығын мен көрдім деп айтады. Егер жақсы адам болса, жақсы адам серік болса, оны шын мәнінде ертең күні сонымен жүргенде жақсылыққа жетемін, сонымен жүрсем бір пәлекетке ұшырамаймын дейтін болса, сол жолдас адамның досы немесе әріптесінің ең әуелі сізге деген қарым-қатынас емес, өзінің ағайын туысқандарына, өзінің бір құрсақтан шыққан бауырларына туыс қарым-қатынас қандай екенін көрген жақсы. Өйткені амал дос деген болады, есеп дос деген болады. Амал себепті, жұмыс себепті немесе бір есебімен достық құрып жүрген, жолдас болып жүрген адамдар болады. Ол адамның шынайы пейілі бар екендігін, онымен бірге қиыншылықта иық тіресіп, соған сенуге, арқа сүйеуге болатындығын тексеру үшін оның ең басты жолы ол өз туымасына, өзінің бір қаны бір, құрсақтан бір шыққан адамға қандай қарым-қатынас екенін көру керек. Енді туыс қарым-қатынастың не үшін қатты талап етіледі? Адамдар не үшін ара қатынас үзіп жіберуі мүмкін? Өйткені адам туысқан таңдамайды. Туысқанның ішінде жақсысы да болады, кері кеткені де болады, өзінің шаңырағына қарамай қойғандары да болады. Үйленіп, үлген жасқа барса да, бала шағасына да қамқорлық етпейтін кетіп қалғандар болады. Мен сондай адамдармен де ара қатынасты тоқтатпау керек. Тіпті кейбір туысқандар үлкен күнәларға салынып кеткендер де болады. Араққа салынып, үйін қараусыз қалдырып, онда да ара қатынасты үзбеу керек. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзі бар. Туыстық қарым-қатынасты тығыз ұстау деген сөз, ол саған туысқаның жақсылық жасаса, соған қайтарым жасау емес. Сенмен арасын үзген туысқаның арқасынан іздеп бару деп айтқан. Тойыңызға келіп, ортақ болып, сізге қуанышыңызға серік болғанда, ол соған барып қайтадан жауап беру, ол туыстық қарым-қатынасты орнату емес дейді. Ол оның берген жауабына қайтарым. Туыстық қарым-қатынасты орнату деген ағайын туысқан сізбен араласпай кетсе, керісінше сіз барып соны араны жалғау, байланысты қайтадан қалпына келтіру. Сол туыстық қарым-қатынасты жасаған болып саналады дейді. Бұрынғы өткен ғалымдар, егер туысқаның болса, оған өз аяғыңмен барып іздеп бармасаң,
Және де керек болса, дүниеңнен соған бір жәрдемдеспесең, сен туыстық қарым-қатынас жасағаның емес, керінше араны үзіп жібергенің деп айтады. Жай ғана мәселен, ауылға бара жатсаң, біздің үйге де кірегет көкелерімізге, ана әпкелерімізге сәлем айта бар бізден деп қоя салу, ол туыстық қарым-қатынасқа жатпайды екен. Уақыт болса, аралап шығу керек. Өйткені бізде қайтадан біз елімізде қалыптасқан жақсы ғажайып салттар бар. Елден жырақ кеткен адам елге барған кезде әр шаңыраққа жеке кіріп, хал-ахуал сұрасып, жаңағыдай қазақтарда айтады ғой, мейірім көзде деп. Көз түсіп, олармен дидарласып, сөйлесу бұл үлкен сауапты іс. Бұның дүниелікте пайдасы бар екен. Дүниелік пайдасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан, кімде кім несібесі ризқы мол болуын қаласа, ұзақ өмір сүруді қаласа, туыстық қарым-қатынаста тығыз болсын деп айтады. Адамның несібесін көбейтетін, ғұмырын ұзартатын себептердің бірі осы. Ағайын туысқанмен ара қатынаста тығыз болу. Ал енді Хасан Басри табиғи үлкен ғалым айтқан, егер адамдар өзінің білімін көрсетіп жатса, бір қоғамда адамдар білімді екенін көрсетіп жатса, бірақ сол білімге амал етпейтін болса, бір-біріне сондай Құранда былай деген, хадисте былай деген деп жаңағыдай жарыса, бірінен соң бір жарыса, осындай бір жақсылық сөздерді айтып жатса, бірақ олардың іс-әрекетінен ол байқалмаса, соған амал жасамаса. Және де бір-бірін тек қана тілмен жақсы көрсе, бірақ ара қатынасты үзіп жіберсе, тілмен ғана жақсы көреді. Көкем бар менің осындай, әпкем бар менің, туысқан әпкем бар, әкемнің мынанша қарындасы бар, әпкелерім бар, нағаш әпкелерім мынанша деп айтып, бірақ тек тілмен ғана, алыстан ғана сыйласып отырса, араны үзіп жіберген болса дейді, онда олардың басына үш пәлекет келеді дейді. Ол бірінші Алланың қарғысына ұшырайды. Екінші ондай адамдардың көзі соқыр болады, жақсылықты көрмейтін болып қалады, ізгілікті байқамайтын болады. Және құлақтары да тас керең болады, жақсылықты тыңдамайтын, бір ізгілікке шақырған кезде оған құлақ аспайтын сондай кейіпке енеді деп айтады. Міне бүгінгі тақырып осы болып, туыстық қарым-қатынастың шариғаттағы маңыздылығы, әрбір бұл ислам дінінің ең ерекше тоқталған жайттарының бірі шариғатта адамның тек қана өзінің әкесіне, анасына ғана, немесе бір құрсақтан шыққан бауырына ғана ара қатынасын жақсылығын жасау емес, керісінше әкесінің жағынан болған туысқандары бар, анасы нағашы жұртынан болған туысқандары бар, соның баршасына қарым-қатынас жасау шариғаттың, исламның парызы, міндеті болып табылады. Субхана раббика раббил айзати амма ясифун ва саламун алял мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Я жаратқан Алла біздерді ата-анамызға, бауырларымызға ара қатынасымызды тығыз етіп, өзіміздің туыстық қарым-қатынасымызды берік болып, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям уәде еткендей, сол туыстық қарым-қатынастың берекетімен ризық несібеміздің мол болуы, өміріміздің ұзақ болуын Алла Тағала өзің нәсіп еткейсін. Уассаламу аля сайдил мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар.